Сондықтан тағы да осы студияны таңдадым. Осы жерде отырғым келеді, өйткені болашақ жарымның өмір баянын толығымен білгім келеді деген бір қатысушы бар. Ортаға шығайын деп отыр. Ол кім екен, несімен таңғалдырады, кімді таңғалдырады? Және келгеннен кейін қатысушылардың әсері қандай болады? Шағын жарнамадан кейін алыстамаңыз. Я құрметті көрермен, қазір студиямызға жаңа қатысушы келеді. Бірақ оған дейін сәтті пайдаланып, сенбі күні НТК арнасында сәнді алмас жобасы эфирге шығатынын естеріңізге сала кетейін. Төрт төреші және 16 қыз сәнді болудың сырын табуға тырысады. Және бұл аптаның ханшасын тек қана төрешілер емес, енді сіздер де анықтай аласыздар. Сәнді алмас НТК арнасында осы аптаға дайындаған не қызықтары бар екен, бір көріп алайықшы. Мен де ауылдан қалаға келген қызша сияқты. Қазақы орнамент болған болса, мына ою өрнек болған болса... Жоқ, тұстаңшы, орамалды тұстаңшы. Неге біз адамдар кішкене жаңа нәрсеге ұмтылмаймыз? Сен аузыңды жап. Жаппайым, жапты шал. Иә, Малика таңғалып жатыр, мына тура біздің студиямыз сияқты ғой деп. Иә, шынымен де қызу пікір таластар бар. Сәнді алмас жобасын көріңіздер. Ал қазір біз өзіміздің қатысушымызды ортаға алатын сәт келген сияқты. Сонымен қыздар, жігіттер, Малика кім келді деп ойлайсың? Кеше мен логикаға сеніп айтқан болатынмын, бірақ тактиканы есімнен шығарып кеттім. Бүгін тактикаға сеніп айтатын боламын, бүгін қыз келеді. Аа, сен бізді ұстап алайын деп отырсың ғой, қазір. Біліп қойдым, Шақ мырза, біліп қойдым. Біліп тұрмын, иә, әрине, иә, сен не дейсің, Данияр? Мен де ойымша Маликаны қолдағым келіп отыр, бір керемет ару келді деп ойлаймын. Аха, басқа ой бар ма? Мен айтайыншы. Жоқ, мен айтамын. Мен де ойлаймын, Малика сияқты қыз келеді деп. Иә, әрине, Малика енді тактикаға сүйенемін дейді ғой, бірақ енді сәлем сұлу қыз деп анонсын жарнамалап сөйтіп бергеннен кейін қыз келетіні менің ойымша енді айдан анық шығар, бірақ қандай қыз келеді? Танитын қыз ба, жоқ па? Таңғалдыра ма, жоқ па? Осы сұрақтың жауабын күткен едім, бірақ жарайды, сұрамай-ақ қояйық, одан да көрсетейік, иә? Бір болайық жобасының жаңа қатысушысы ортаға шықсын. Бір болайық жобасының жаңа қатысушысы осы ару, қазір танысамыз, келіңіз, жайғасыңыз. Хош келдіңіз. Медина, есіміңіз? Я Медина. Медина, есімі Медина. Ары қарай өзінен сұраймыз. Медина, хош келдіңіз студиямызға. Қобалжып тұрсыз ба? Я әрине кішкене қобалжып тұрмын. Бұрын жалпы тікелей эфирге осылай шығып, жар іздеп көріп пе едіңіз? Жоқ, іздеп көрген жоқпын. Бірінші рет па? Бірінші рет. Енді қатысушылар да жылы қарсы алып жатқан сияқты, әсіресе жігіттер. Медина, жасыңыз қаншада? Жасым 20-да. 20-да? О, қандай қызық жас. Ерте емес пе тұрмысқа шығуға, жар іздеуге? Жоқ, мен ойымша ерте емес. Әр адам өзі ішіне дайын болса, онда тұрмысқа шыға беруге болады деп ойлаймын. Тұрмысқа шыға беруге болады. Сіз жалпы 20 жасыңызда бір ғашық болып көрдіңіз бе? Иә, бол көрдім бір рет. Ол қандай ғашықтық болды жалпы? Қыз жігіт болып жүріп, қанша уақытқа созылды? Не себеп тоқтады? Қыз жігіт болып жүрген жоқпын. Ара қатынасы менде мүлдем болған жоқ. Тұра тұрыңыз, сізде өміріңізде мүлдем ешқашан ара қатынас болған жоқ? Иә, мүлдем ара қатынас болған жоқ. Ой, сөйлескен кездерім болды жігіттермен, бірақ та серьезный отношение болып, онда ара қатынас болған жоқ. Ара қатынасқа дейін өрбіген жоқ? Иә, өрбіген. Тек қана сол таныстықпен шектеліп қалатын болды. Оның себебі не? Тым тәкаппарсыз ба? Жоқ, тәкаппармын деп өзімді айта алмаймын. Анау жарқын, ашық, иә, адам сияқтымын өзім. Өзімді сүйдім деп ойлайсыз. Жаңағы ғашық болдым деп қалдыңыз. Ол қалай болған онда?
Бай шунен сездим, то что адам унайтынын. Ага. Олай биринчи рет болду. Башка балдар менен сөйлөшкөн кезде ондай сезим болгон жок. Мен сол определённый бир адамга сондай бир сезим болду. Жеткиздиңиз бе анда качалыктыгыңызды? Я. Я. Калай? Бирибизге айттык, унайтынымызды. Сосын энди сонун кийин сол сиздин жигитиңиз болду. Жүргөн жокпуз. Анда официальный сөз айтып, ондай эшинке болгон жок. Аа, эсептелмей ма? Сонда калай болгон экен, сиз жигитке келип, мисалы, эй жигит, унайсың, сен де маган унайсың, ар карай эмне? Ар карай болду. Ар карай жарайт онда, сау бол деп кеп калдыңыздар ба? Кызык экен негизи. Жарайт, ол маселе энди ачылып, талкуланып жатар алдында да. Отбасыңыз жайлы айтып берсеңиз, кай жердин туумасысыз, кандай окуу орнун бүтүрдүңүз, окуп жатсыз ба ар жерде? Осы Алматы каласынын туумасымын. Среднее образование, Сымбат колледжин бітірдім, дизайнер мамандығын. Дизайнерсіз? Иә. Керемет. Вот. Мамандық бойынша жұмыс істейсіз? Жоқ, мамандық бойынша жұмыс істеймін. А қандай жұмыс істейсіз? Уақытында. О, Мұса келді, Құдай! Мұса, мәссаған! Дәл уақытын таңдап келеді екенсің. Кел жайғас орныңа, Мұса! Мәссаған, мынау Мұса деген біздің қатысушымыз. Мұса негізі ол сенің орның емес, ол Мединаның орны, сенің орның ана жақ. Жүре ғой. Ой, бұл кісі сол Ағыркенің қасына отырсам ба шіркін деп. Келген еді жарайды. Иә. Сенің орның Азизаның қасында. Міне Медина деген жаңа қатысушы қыз келді. Бұл жерде енді бізде әзіл бар ғой, балықшылар мына жерде кәдімгі қармағына қай балықты ілем деп ойланып жүрген балықшылардың мекені деп кәзіл деп айтамыз. Негізі біздің қатысушы жігіттер бүгін кеште сізге қалайсың, танысайық, анау мынау деп жазса не істейсіз? Танысайық дегенде просто қатысушы ретінде, дос ретінде болмаса абай жоқ. А міне біздің неге былай жоқ? Болашақ жар іздеп отырған кезде міндетті түрде ол үміткер болу керек емес қой, мүмкін қатысушылардың арасынан болып қалатын шығар. Жап-жақсы жігіттер отыр біздің студиямызда. Ұнатып келетін болсам, үміткер болып келетін едім определенный бір адамға. Ал егер жігіт сізді ұнатса, мысалға бір Бек Сұлтанға дейінші, жақында ғана келді ғой, бір әлі қандай адам екен өзімізде танып білген жоқпыз, сізде көрмеген боларсыз, ал мүмкін оны ұнап қалатын шығарсыз, сізге ұнап қалар мүмкін. Болашақта көрерміз. Болашақта көрерміз. Ол енді Бек Сұлтанға қойылатын сауал сияқты. Иә, жалпы енді Бек Сұлтан деп сөзге тиеге кеттік қой жалпы. Ауылға барып тұруға қалай қарайсыз? Күйеуіңізбен әрине. Иә, ауылға бай тұрғым келмейді, но ата-енеме тұратын едім. Ай, болмай қалды, Бек Сұлтан. Сен ауылда тұрам деген ойың бар еді ғой, иә? Болмай қалды, болмай қалды. Бірақ ата-енемен тұруға қарсы емессіз, иә? Жаңағы мал бағуға, бағу болғанда енді сиыр сауу деген сияқты, пеш жағу деген сияқты дүниелерге жалпы жақындап көріп пе едіңіз бұрын? Иә. А, қолыңыздан келеді? Бір рет сиыр сауып көргем. Аха. Бірақ ондай күшті сауа алмаймын енді. Пеш жағу ше? Пеш жағып. Бізде ауылда апам үйінде ондай газовый пеш болатын, сол үшін көмір үйді жақ көрмек. Көмір жағып ондай қиналған жоқпын дейсіз ғой. Түсінікті. Ал енді сөйтіп дизайнер мамандығын бітірдіңіз. Қалай ақша табасыз? Жұмыс істейсіз бе жалпы? Қазір модель агенциядамын. Вот. Модель болып жұмыс. Модель болып жұмыс. Фото немесе подиумдағы модель. Екеуіне де. Екеуіне де. А, түсінікті. Жалпы негізі модель болып баюға бола ма? Если мировой масштабта болса, онда болуға болады. Қазақстанда. Қазақстанда қиындау ау, иә. А, мысалы, мынандай сұрақ қойсамшы, енді қалай айтсам бұл? Қазір айтсам енді бір жарна болып кетеді ау деп ойлап отырмын. Бірақ жарайды, енді Қазақстанда бұл бренд жоқ қой негізі ресми сатылымда. Білмеймін енді, мысалы әлемдік бренд бар, мысалы Victoria's Secret деген іш киімнің жаңағы бренді. Соның мысалы бір журналына немесе сол ұжым сізді модель ретінде шақырса барар ем едіңіз. Бірақ ойланыңыз, бұл іш киімнің жарнамасы. Иә, баратын едім. Баратын едім дейді. Мәссаған. Бек Сұлтан неге таңғалдың? Бек Сұлтан? О, мәз айтырмын. Маған молодец бе. Жоқ, бір түрлі ғой негізі. Бір түрлі ма? Е, бір түрлі ғой. Кім келсе оған қызы бар, іш киімге түсіп жүрсе. Сен талабын өзгеретін сияқты ғой, жатамыз а? Ыңғайына қарай ғой, ыңғайына қарай. Бұған бәрі бірсе. Медина, ал егер мысалы қазақстандық дәл сондай бренд ұсынсаңыз? Жоқ, қазақстандық бізге агенцияға келіп тұрады, бірақ та оларға түспеймін. Сонда неге қазақстандыққа келіспейсіз, шетелдікке келесіз? Енді шетелде ол масштабный ғой.
Сол себепті я Қазақстанда білмеймін ондайға түскім келмейді. Жалпы бұрын сондай практика болып па еді сізде? Енді сіз енді модель ретінде жарнамалайсыз. Болған жоқ, иә. Тек қана киім жарнамалайсыз. Киім киіп сөйтіп суретке түсесіз. Түсінікті. Ал егер қазақстандық компания ұсынса, киімнің жарнамасын жасауға келіспеймін дейді. Бірақ енді керемет үлкен қаражат төлейміз десе енді қанша деп айтсам екен білмеймін. 17 миллион теңге берем десе. Бір түсірілімге. Білмеймін, мамамен бірінші ақылдасып көретін едім. Ақылдасып көретін, иә. Анаңыз дедіңіз ғой, отбасы жайлы айтып берсеңіз, отбасыңыз. Отбасында мамам екеуміз бірге тұрамыз. Әкемнің өзінің бөлек семьясы бар. Үш ағайындымыз. Ата-анаңыз ажырасқан сөйлегенім бойынша. Сіз кішкентай болып едіңіз ажырасқан кезде? Иә, кішкентай болдым. Әкеңізбен қарым-қатынасыңыз қалай? Жақсы. Жақсы. Анандай реніш, көрмейім өмірі деген жоқ ондай? Жоқ, ондай жоқ. Кәдімгі қажет кезде хабарласып, қалың қалай, әкетай деп, кәдімгі сәлемдеріңіз түсіп, бәрі жақсы. Анаңыз да оған ренжімейді? Оған ренжімейді. Керемет. Талаптарыңыз бар ма енді жалпы жігітке деген қойылатын? Енді бой мәселесі, ой мәселесі қандай? Иә, бой мәселесі, конечно, бар. Өзімнен ұзын болса, желательно. Сіздің бойыңыз қанша? 1.75. 1.75-тен ұзынырақ болу керек. Сіз биік өкше кисеңіз, онда 80-ден асады ғой. Иә, 85-тен жоғары болса. 1.73 болып қалса ше? Білмеймін, өзімде бойы кішкентай баланың қасында өзімді неуверенно сезінетін сияқтымын. Солай екен, Аружан сәлем деп жатыр ма? Неге сәлем дедік? Аружан бұл мәселеде неге сәлем көрсетті бізге? Оны қазір сұраймыз ортаға шыққан кезде. Жарайды, бойын анықтадық, бопты. 75-тен жоғары болу керек. Жұмыс істеу керек пе? Кем дегенде қандай дүние мүлкі болу керек, немесе жалақысы болу керек? Ең бастысы перспективті адам болса болды. Мені осындай қалпында қабылдай алатын адам келсе деймін. Осындай қалпыңызда, жаңағы модель ретінде. Сізге жұмыс істеу шарт па? Я жұмыс істегім келеді. Қай нағыз осы модельдік салада жұмыс істегіңіз келеді? Жоқ, әртүрлі салада жұмыс істей беремін. Жұмыс істеуге рұқсат берсе болды. Иә. Таңертең тұрып, ауланы сыпырып, ата-енеге шай беріп, таңғы ас беріп, толығымен келіндік қызметті атқаруға дайынсыз ба? Иә. Дайынсыз. Дайынмын. Түске дейін ұйықтамайсыз? Ну, қазір ұйықтаймын, бірақ үйленгеннен кейін. Келін болғаннан кейін ұйықтамаймын дейсіз, иә. Уақыт жетпей жатқан кезде тапсырыс беріп, жаңағы тамақ алдырып алмайсыз? Жоқ деп ойлаймын. Жоқ. Жоқ, ондайым жоқ дейді. Жарайды, ендеше қош келдің Медина. Қалған сұрақтарды эфир барысында сұрай жатармыз. Ана жақта тұрған орындыққа жайғаса ғой. Мединаға үміткер болам десеңіз, әдеттегіде www.birbolayık.kz сайтына өтініш қалдырыңыздар. Ал, Камила, әбден дайын. Біз бұл сәтке жеттік. Кел, ортаға шығайық. Негізі, Медина, ағырке келді кеше, оған да айтқан біз бұл кәдімгі жасырынатын дүниелердің барлығы ортаға шығатын алаң. Сондықтан, егер жасырған дүниелеріңіз болса, өзіңіз айтқаныңыз жөн. Ал үміткердің сізден жасырғаны болса, онда біз айтамыз. Сіздің де жасырғаныңызды үміткерге айтамыз. Және сондай сәтке келген сияқтымыз, қазір біз белгілі аты аталған қатысушыларды ортаға шығуын талап етеміз. Құндыз. Ақбота. Және әрине Мұса. Қазір таңғаласыздар, бірақ Ерлан. Малика. Және Ағырке. Кеше ғана келді, бірақ Ағырке. Ортаға шақырдық, бұлай тұрайық. Микрофондар жоқ, я түсінгенім бойынша. Жоқ, мен өзім микрофонды алып барайын. Сіздер ортаға не үшін шығуларыңыз мүмкін? Мұса. Қалай сір? Не үшін шыққанда, мен білмеймін соны. Аң-таң, үсті басым шаң-шаң деген сияқты. Түсінбедім. Қай білесің, ау Мұса? Жүрегім, анда қатты сезіпті бірдегенен қорықтым негізше.
Korkatın негиз бар ма? Агырке сен не дейсиң? Микрофон жеткизиңдер, тез-тез. Ке агырке, ке касма кеш. Жок, жок, олай эмес. Кайтасың? Я, мен кенжеден ала сал микрофонду. Кеше гана келдиң, бирок ортага чыктың бирден. Неге? Немесе тапсырма болатын чыгар? Деп болай. Сен жа саган катысты аңгеме эмес. Жок, музыкантында музыкант. Сенимдисиң ба? Сенимдимин. Кындыз, сен билесиң го энди. Мен ашылатын дүйнөм бар ашылып койду осы убакта. Жақын арада іштеңе білдірмеген едім. Енді нарта өкел. Көреміз. Бірақ жарайды. Құндыз, Мұса, Ақбота, бұрыннан бері жалпы келе жатқан қатысушылар ғой. Ерланның не қатысы бар бұл әңгімеге? Білмеймін, өзім таң қалып тұрмын негізі. Шын айтам. Жасырған іштеңен жоқ. Дым жоқ, бәрі жүр қой күнделік. Малика шынымен жасырған іштеңесі жоқ па? Солай шығар деп ойлаймын. Ақпарат министр болғаннан кейін шығар. Жоқ, маған Ерлан туралы пока что ешқандай ақпарат келген жоқ. Келсе міндетті түрде осы ортаға алып шығуға уәде беремін. Жарайды, ендеше айтамыз ба не үшін шығарғанымызды? Айтайық. Сіздерді бекерден бекер ортаға шығарған жоқпыз. Дәл осы ортада тұрған қатысушыларға сөгіс жариялаймыз десе, жоқ ол емес. Талма, талма. Басқа бағдарламамыз біз, өтіріктен талатын бағдарлама емес біз. Ал, жарайды, сіздерге тапсырма береміз, қыздар жігіттер. Тапсырма, ерекше бір тапсырма. Барлықтарыңыз кішкентай кездеріңізден Күлше қыз деген ертегіні оқыдыңыздар, иә? Орысша айтқанда Золушка, қазақша айтқанда Күлше қыз. Және осы труппамен, осы актерлік составпен жаңағы ертегінің көріністерін дайындауларыңыз керек. Рөлдерді бөліп бердік. Сіздерге қазір анықтап береміз. Ресми түрде өзіміз жариялайық. Костюм, декорация, басқа-басқа толығымен сіздердің фантазияларыңызға байланысты. Дәл бір аптадан кейін тікелей эфирде көріністің жүзеге асқанын көруіміз керек. Ал рөлдер қалай бөлінді? Күлше қыздың жаңағы әкесі Ерлан. Король. Күлше қыздың өгей шешесі Қындыз. Күлше қыздың әпкесі Ақбота. Сен. Екінші әпкесі Малика. Күлше қыздың өзі Ағырке. Және Күлше қызды төплейін көріп қойып іздеп жүрген ханзада ол Мұса. Қалай қоясыздар? Толығымен енді араларыңа арнайы диплом алған актерлік шеберліктің не екенін 4 жыл оқып білген Маликаны бердік. Қалай жасалу керектігін өзің түсіндір. Бір аптадан кейін дәл осы күні біз көрініс күтеміз. Келістік пе? Келістік. Сафин, не болды? Ханзада мен болмай қалдым деп. Жоқ, Мұсаға айтамын да, обязательно туфлиін исін иіске. Ой. Иістен танитын жігіт қой енді. Жарайды енді. Тапсырма қабылданды ғой. Орындалады ғой. Орындалады. Елдің алдында. Уф деп атқанымыз ғой. Елдің алдында ба де ғой. Құндыз кішкене ертерек уф дедім. Сен қаласың осы жерде деп қойшы. Иә. Ақпарат жоқ деген сөз емес, тек қана тапсырма жариялау үшін ортаға шығардық. Жарайды, ендеше дәл осы күні келесі аптада тапсырманың орындалуын тамашалаймыз. Малика, сен жауаптысың, орындарыңызға жайғаса беріңіздер.